семейдегі перинаталдық орталықтың дәрігерлері англияда жарты жылдық тағылымдамадан өтіп жаңа қондырғылармен жұмыс істеудің қыр сырын меңгеріп келді былтырдың өзінде орталыққа жасанды демалдыру, ультрадыбыстық зерттеулер сияқты заманауи құрал жабдықтар сатып алынған ол үшін облыстық бюджеттен 168 миллион теңге бөлінді мәселен науқастардың қан құрамын зерттейтін қондырғы аналар денсаулығындағы ақауларды алдын ала анықтауда көп септігін тигізіп отыр былтыр шалатуған 500 бес жүзден астам шақалақ заманауи құралдың көмегімен қатарға қосылды биыл орталықтан тағы сегіз маман лондонға оқуға барады конечно безусловно әрине пайдасы зор екенін даусыз ол жақтағы әріптестеріміздің озық құрал жабдықтармен жұмыс істеу тәжірибесін көрдік өзімізде бұрын болмаған көптеген тың әдіс тәсілдермен кердік. мұның бәрі жұмысымыздың бұрынғыдан да нәтижелі боларына септігін тигізбек